Ресейде жеңістің 70 жылдығын тойлауға арналған ресми сайт жұмысын бастады. Порталдан 9 мамырға дейін көрші елдің аумағында өтетін барлық мерекелік іс-шаралар туралы жан-жақты ақпарат алуға болады. Ресми сайтқа соғыстың әр күніне қатысты кең көлемді ақпараттар мен тарихи фотосуреттер салынады. Сонымен қатар интернет ресурс арқылы қарапайым халық соғыс туралы ең үздік ән мен ең үздік көркем фильмді дауыс беріп анықтайды. Бұдан бөлек журналистер қауымына арналған жеке сайт ашылды. Мерейтойға арналған жалпы ресейлік акция аясында әлеуметтік желілер мен мобильді телефонға арналған тағы бірқатар мультимедиалық жобалар да пайда болды. Считаю, что чрезвычайно важно. Осы маңызды датаны жұртқа неғұрлым көбірек насихаттау үшін заманауи ақпараттық технологияны қолдану маңызды деп ойлаймын. Сондықтан жеңіс күніне атсалысатын, оны тойлайтын адамдардың саны биыл бұрын соңды болмаған кең ауқымға жетуі тиіс. 70 жылдық мерейтойға арналған бұл мультимедиалық сайт пен мобильді бағдарламаны әлемнің кез келген жеріндегі адам пайдалана алады.